Соңғы күндері биржада саудаланатын негізгі криптовалюталардың құны төмендеп кетті. Оған хакерлік шабуыл әсер еткен. Олар криптовиржадан құны 41 миллион ақш долларына теңгелетін биткоинді жымқырды. Іле-шала цифрлық жүйедегі айналымдар біраз уақытқа тоқтаған. Биткоиннің арзандауына криптовалюта шығаратын құрылғы жұмысының кідіруі де әсер етті отыр. Соңғы мәліметтерге қарағанда битмайн құрылғысының қуаттылығы 88%-ке азайған. Дегенмен Tron Foundation-ның негізін қалаған Джастин Сан хакерлік шабуылдан жапа шеккен биржаға қолдау көрсету үшін жүйеге 7000 биткоин салуға ниетті екенін жеткізді. Ал криптовиржа басшылығы шығынның барлығы арнайы қор арқылы өтелетінін айтып отыр. Айта кетейік, бүгінде крипто нарықтың жалпы капиталы 185,1 миллиард ақш долларына тең. Ресейлік Северный Бетер әуер компаниясы Самара-Алматы бағыты бойынша жолаушылар тасымалдауға рұқсат алды. Бұл туралы еліміздің азаматтық авиация комитеті хабарлады. Алғашқы рейс 7 маусымға жоспарланған. Бір бағытқа арналған билет құны 8000 рубльге жуықтайды. Ал ұшу ұзақтығы 3 сағат 30 минуттай. Әуе компаниясының ұшақтары 2 шаһар арасында аптасына 1 рет қатынайды. Жолаушыларды тасымалдау Boeing 737 және Airbus 321 ұшақтары арқылы жүргізіледі. Айта кету керек, Қазақстандық әуе рейстерінің 3-тен 1-і Ресей қалаларымен байланысты, қос тарап бұл қарым-қатынасты одан әрі жетілдірмек ниетте. Ал жалпы Северный Ветер компаниясы 2008 жылы құрылған Ресей әуе компанияларының ішінде үздік ондыққа кіреді. Паркі Boeing және Airbus ұшақтарының ең танымал үлгілерінен жасақталған. Павлодарда аз содасын өндіретін зауыт салынбақ. Өңірдің индустриалды және инновациялық даму басқармасының өкілдерінің айтуынша, қажетті шикізат жергілікті кен орындарынан алынады. Қазір кәсіпорынның қоршаған ортаға келтіретін залалына қатысты мемлекеттік сараптама жасалып жатыр. Қажетті инфрақұрылым тартылған. Зауыт жылына жоғары сұрыптағы 200 тонна аз содасын өндіреді деген жоспар бар. Өнім ішкі сұранысты қанағаттандыру мақсатында пайдаланылады. Алайда бүгіннің өзінде Ресейдің шекараға жақын облыстары біздің өнімге қызығушылық танытып отыр. Айта кетейік, бүгінде Қазақстанның аз сода нарығы 400-450 мың тонна. Ол химия, металлургия өнеркәсібі мен әйнек шығару саласында да қолданылады. Енді еліміздегі валюта бағамына тоқталса, Қазақстан қор биржасындағы соңғы сауда-саттық нәтижесі бойынша ақш долларының құны 380 теңге 53 тиынды құрады. Шетелдік валютаны айырбастау бөлімшелерінде 381-382 теңгеге сатып алуға болады.